Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен мен, Нурик. Бүгін біз выживание 10 бөлімін жалғастыратын боламыз. Ендеше кеттік. Бүгінгі бөлімде, достар, біз, яғни өзімнің бір кішігірім жасайтын андай база сияқты нәрсем бар. База дегенде мұнара сияқты, короче. Сол мұнараны салатын боламыз. Кішігірім мұнара, достар. Арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, өз қолдауымызды білдіріп кетейік, достар. Сіздер үшін уже выживание 10 бөлімі, бұйырса, драконмен шайқасуға. Ей. Вот, қазір мен артық заттардың бәрін сатып тастайын. Анау, мынаулардың бәрін. Вот, мынаны қоя салайық. Мынаны да тоже бүйтіп қоя салайық, достар. Қоя саламыз, мына қоя салайық. Достар, вот. Пока мен тастардың бәрін қойып кетейін, достар. Ой. Маған пока осы бөлімде маған осы тастарды қайнату қажет, сондықтан тастар бүгін маған өте қажет болады. Как раз алдында қалып кеткен булыжниктер, солардың бәрін ысытып, мынау ступенькалардың бәрін ысытып тастайық, соға жағып, башын жарып, короче. Так. Мына бір стагын қоямыз да. И мынаны қойып кетеміз. О, алтын. Мына ағаш бар екен. Былай жағып кете саламыз. Ағаш таусылып тұр уже. Бөліп алайын. И болды. Тек мына көмір бар екен. Смело. Мынаны жағып таста. Все. Достар, пока мыналардың бәрі түзелем дегенше, біз өз тірліктерімізбен істеліп қайтайық, достар. Үйдің шаруасына көңіл бөліп, бәрін істеп тастайық. Вот. Так, железный рудамызды бәрін сақ қояйық, достар. Вот. Алдыңғы бөлімде біз деревня тапқан болатынбыз, бәрін тонап кеткен болатынбыз. Сондықтан сол тонаған не заттарымызды мына егейік, сол картошка, анау мынауларды тонап кетейік, солардың бәрін. А, деревняда ешнәрсе жоқ просто ша. Бір түрлі деревня, короче, кедей ма, бір бәле, короче. Достар. Достар, кет жалғастырамыз. Вот, достар. Осылайша жауып шығамыз бәрін. Осы егіндерді алмағалы біраз болды. Соны алып тастайық. Вот, өйстіп, өйстіп, өйстіп бәрін аламыз. Все, біздер бәрі өсіп қапты, достар. Неше бөлім болды бұл огородтамағалы. Достар, ева. Вот, достар. Пшеница бізде өте көп. Өте, өте көп, достар. Так, біз кеш батып жатыр. Сосын нақты жинап кетейін. Сосын ұйықтауға жатармыз, достар. Так, біздің анау жаман көрініп тұр екен. Обсидиан порталымыз. Бәрібір, достар. Тұра берсін. Дәл сөйтіп пісиді. Сөйтіп тұра берсін. Бізге неше рет жасап жатқан жоқ. Айтпақшы, достар, біздің мұнарамыз что-то дұрыс емес салынған сияқты. Ешқандай ресурс келмей жатыр. Білмеймін не екен, достар. Сондықтан осы мобтар фермасының ішіне сала алмайтын сияқтымыз. Өкінішке орай. Босқа, құр босқа істеген сияқтымыз. Айтпақшы, маған ше ағаштар жаға бермей ше. Маған мына ағаштарды ықпалу керек. Ағаштар маған керек себебі, достар. Үстімге келіп жатыр, жаға салайық. Ағаштар керек. Ей, мына қой неғып жүр? Қой неғып жүрсің сен? Мен үйіме кірейін деп қорға. Ха, бір ударға өліп қалған ғой, достар. Е, железный неден. Вот, достар. Жалпы бір күн болды, видео салмай кеттім, ренжімеңіздер. Көп күтіп қалсаңыздар. Вот, бүгін видео салайын деп шештім. Ой, мына қой. Таптадың ғой бәрін, таптадың ғой қысқа. Бір удардан өліп қала қойған ғой базар. Вот, достар. Бәрін неғып жүгіріп жүр? Түсінген жоқпын бар ғой. А, мен қой не үшін келіп жатқанын түсіндім бар ғой. Пшеница ұстап тұрған кесімнен келіп жатыр. Бәсе, кіріп тұр ғой. Неғып кіріп жатыр деп қоямын. Бәсе, осыдан кіріп жатыр екен, достар. Осылай жуып алайық бәрін. Мынаны ұстасам, тауықтар келгенше. Мә, мына арбузымды сындырып алдым. Арбузымды сындырып алдым. Мынаны ұстасам, шошқа келетін шығар. А, гүлді ұстап алып кетемін. Ой, бір арбуз дегенді өсіреміз. Жарайды, арбуз өзі свежий болып шықсын. Жұлып алғанымыз қалай кетті? Осы арбуз. Так, енді қайтадан орындарына полный екі жақ картошка әкелген болатынбыз алдыңғы бөлімде. Осы картошканы, о, қасқа. О, қасқа. Мотыга. Мотыга қақпай айтайын, достар. Вот. Осылайша. А, деревняны қалай ойлайсыздар, достар? Шетелдерді көбейтіп, дамытып, сол ауылды полный қоршап, сол жаққа көшіп кетейін бе, достар? Қалай болады жалпы? Үйіме жап жақын негізі. Былай-былай барып-барып жүрсем болады. Сол жаққа салсам да, сол ауылды қорғап дегендей, короче. Так. Топор алып алайықшы. Өзіміздің қасымызға ше. Топор алып алайық. Мә, менде заттар көп қой. Өстіп мотыгамызды алып алайық. Все. Заттардың бәрін тастап кету керек еді. Бәрін. Бәрін, полный мусордың бәрін тазалаймыз. Менде көбінше тамақтар, о, қасқа бір есіктен шығармай қойдық қой. Құрысын. Так. Топорымызды алып жүрейік. Топор біздің ескі бұрынғы топор екен. Әлі күнге дейін жүрген. Бұл топорды сындырып, железасын істеп алу керек. Вот, картошка азғантай болып қалса, тым ренжімеймін. Вот, осылай шетелдерден алып кеткен болса, осы пайдалы зат болды, басқа қысқа болмай қалды, короче. Ой, мен мына жаққа сәбіз егетін едім ғой, қасқа. Жарайды, без разницы, сәбіз бен картошканы орнына ауыстырып жібердім. Істей алмайды. Осы жаққа сәбіз егеміз енді. Полный сәбізді егіп шығамыз. Вот, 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 вот. Даже мына жерге бір стактың жетпейді, жетеді екен. Ровно бір стак қойып шығу керек. Ема, білгенін істеп жатыр. Ровно бір стак қойып шығу керек. Қазір полный нан істеймін ғой. Тамақ керек бізге. Тамақ. Ең керек нәрсе, достар. Кім тамақ жеп отыр, ас болсын, достар. Вот. Қолдап кетейік барынша, достар. 30 подписчикке жетейік, достар. Үйтіп бүйтіп 30 подписчикке жетіп алайық. Туысқандарыңызға или жаңадан аккаунт ашып, соны тіркеп тастасаңыздар, зор болады, достар. Қуанып балам ғой мен, достар. Қуанып. Видео түсіруіме мың да бір себеп болады. Сондықтан вот тіркеле жүріңіздер. Короче, достар, вот егінімізді полный дайындап, қырып, жойып, башын шығарып кеттік. Короче, қайтадан егіп, короче, егінімізді полный дұрыстап, ана та не тез тез тастарды істеп, полный істеп шығу керек. Так, енді мен верстак, мына жақта бір верстак ше алып алу керек бар ғой. Далада верстакты қоямын ау деймін. Так, нан. Нан істеу керек бізге, нан. Вот, достар, нан істеймін мен. Мә, мынаның бәрінен нан істеп отыру қай заман. Вот, мынаның бәрін нан алу керек. Тез, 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 тез алып алайық, достар. Вот, 45 нан шықты, 45. Бүкіл пшеницадан істеп шыққансың ғой, базар жоқ. Сәбіз бар, қарбыз бар, жейтін болсақ, стейк бар, көп қой тамақ дейтін. Ой, инструменттер кіре берді момент. Так, біз алдында айтпақшы золотое яблоко тапқан болатынбыз. Ол бізге драконға керек. Драконға ертең Істейтін болсақ, ұтатын, қырылатын кезде керек бұйырса. Айтпақшы, мен свекла алып кетіп едім. Жақсы, бол, екпедім, достар. Екпедім мен оны. Мен қойлардың шаясы, қой керек бізге. Бізге қой керек. Вот, достар. Бәрін алайын. Все. Мына гүлді неғып істеп жүрмін, достар? Мен вообще гүл неғып жүрмін де. Вообще түсінбедім, достар. Үш ведро су. Жақсы, бір суды алып қояйын өзіме. Так, енді кеттік. Бұл тастан істемейміз, достар, біз. Біз басқа тастан істейміз. Яғни, мына тас бар бір. Тас бар. Вот, осы тастан істейтін боламыз. Бәрін. Всё. Так, пока біз қай жаққа істейміз енді, достар, бұны? Бұны біз мына жаққа істейік. Жақсы. Мына жаққа істейік. А, или ше? Мына жаққа істесек болады, достар. Вообще, мына жаққа ше. Зор қылып ше. Давай, осы жаққа істейік. О, қасқа. Арбузды егіп жатқаным қалай кетті? А, арбузды қойып жатырмын ғой, ё-моё. Ұят-ай. Так. О, қасқа. Так, ағаш. Ағаш өзімнен бар екен. Бізге бір не азайту керек. Два. Так, осылай болса, достар. Мынаны бекер қойыппыз, достар, онда. Бекер істеппіз мына жерде. Все. Вот осылай, осылай, достар. Вот мен бір замок бар да ойымда. Сол замокты істегім келіп тұр. Ол замок керемет. Кереметтің кереметі, достар. Мен не істеп кеттім? Короче. Бә, мына жерге болмай ма, не? Базар жоқ. Базар жоқ. Короче, дұрыс емес істедік. Дұрыс емес. Керісінше, былай болу керек. Вот. Осылай болу керек. Вот. О, қасқа не болып кетті? Мына орында тұр, мына жер дұрыстау керек, короче. Мына железный киркамыз ақыры қош бол болайын деп тұр. Әлі сынбады, базар жоқ. Железный кирка не болса да сынбайтын железный кирка екен, короче. Бізде железный кирка тола жетіп жатыр. Жетіп жатыр. Железный кирка дейді. Ойбай ау. Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу. Аш. Біреу, үшеу, төртеу. Вот, осылай болады. Осылай, достар. Осылай істей береміз. Былай, былай. Осылай мына жерін жабамыз. Мына жерлер терезе, достар. Қасқа. Мына жерді бүйтеміз. Бүйтеміз, бүйтеміз и бүйтеміз. Так, осы жерлерді қойып кетейік кетейік. Ұйықтамай тұрып. Все. Қойып кеттім. Бізде қазір скелет зомбилар біздің қанымызды ішіп атып тұрады, достар. Ева. Білгенін істеп жатыр. О, қасқа. Все, алмазный қылышпен боламыз. Ка, достар, мен крышасына жеткен кезде жалғастырамын. Достар, вот біз крышасына келдік. Вот, крышасын осылай істеп жатырмын. Вот, достар, осылай, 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 осылай. Осылай істеп жатырмын. Біздің кішкентай базамыз, яғни замок біздің өте керемет болады, достар. Оған сомнение вообще жоқ, достар. Так, ой, бәлді дегендей, короче. Қисық болып қалды мына жерлер. О, ровно мына жерлерге жетті. Давай. О, кішкене жетпей қалды. Чуть-чуть мына жерде ағаш қалдырып кетіппін. Мына жақта кішкене ағаштарды сындырып алайын, достар. Өйстіп, өйстіп. Осылай сындырып ала салайын. Вот. Тағы мына ағашты да сындыра салайын. Вот. Зор. Әдемі болып жатыр да, достар. Ойларыңызды комментке жазып кетіңіздер, мен обязательно оқитын боламын. Вот. Бізге ағаш қажет. Қажет. Так, ағаш қажет. И сосын есік істеп алайық. Сосын, достар, палка істейміз. Бізге баспалдақ қажет. Вот, баспалдақ. Ол, по идее, төртеу, достар. Вот. Ал, достар, вот, мұнарамызды, короче, замогымызды істейін деп жатырық. Вот, істеуге сәл-сәл қалды. Сәл-сәл, сәл-пәл қалды. Вот. Осылай, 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 осылай. И мына жер бұрышы қисық болып қалды. И бұл жерде бдғың ддш дадан қиткіземіз, достар. Вот, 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 мына жер жетпей қалды. Бізге қазір ол маңызды емес. Қазір бізге осыны істеп алайық. А, бізге маңызды емес деп қоям. Тағы керек. Вот, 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 достар. Мә, мен қарным ашып өлетін болдым ғой. Е, мен басқа тамақ жеймін, достар. Себебі арбуз дым бермейді. Дым бір талдан жай береді. Сондықтан тамақтардан кіреміз и бір стейк па, бір нәрсе жейікші. Так, сосын, достар, стейк тез тойдырады. О, shit, бар ғой мынау. Не деген ләззат, достар. Вот осылай. Ойбай ау, бір стак қой мына жерде. О, бізге мынау керек и бізге мынау керек. Міне, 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 міне. Вот, мына ступенькалардың бәрі керек. Мынау біреу ғана емес, бұл кішкене бізге де керек. О, мынадан нормально дайындалыпты. Так, ойбай ау, опыт неғып шашылып жатыр. Так, достар. Ұстап алайық. Вот. Вот, достар, тұрдық. Осылайша тұрдық. Вот. Айтпақшы. Вот, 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 вот. Бұл кішкентай ақ керек бізге. Қатты не емес. Вот, достар. Ал кеттік енді. Енді біз 100% бітіреміз деген ойдам. Вот осылай. О, қасқа. О, қасқа. Мешок. Вот. Қайсы кетіп қалған, қалай кетті? Ой, бәлә, ой, бела, ой, бела. Не болып жатыр мынау? Пиндодадан келген баспалдақтар болып жатыр ғой. Осылай істеп шығу керек. Әйтпесе әдеміліктің бәрі кетіп қалады. Вот, достар. Осынша істеген болатынбыз. Вот. Осылай істедік. Енді былай өзіміздің лайфхагымызды қолданатын боламыз. Вот, өзіміздің лайфхагымыз өте керемет. Вот, лайфхак. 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 Осы арнада бар, достар, еще кіріп қарап кетіңіздер. Лайв 5 лайфхак үйреткен болатынмын. Осы сол лайфхактарда бұл бар, достар. Егер көрген болған болатын болса, онда олар біледі. Көрмегендер болса, көріп кетіңіздер. Вот. Ойбай, түсіп кетуге қалдым ғой, құрсын. О, достар. Мына жерде қисық кетіп қапты. Бұны алып жібереміз. Все, достар. Все деп қоямын да, бізге тағы бір нәрсе керек. Ол әрине терезе, айна. Терезе, то есть айна деген басқа зат қой, құрсын. Так. По идее, негізі сандықта бар ше ол. Ол бар да, бар. Қай жерде екенін білмеймін, табу керек. Бізде, о, қасқа осыған кіріп кете бердім бар ғой. О, бар екен. Все, қазір. Бұны панель қыламыз ғой, панель. Көп панель де керек емес, достар, бірақ панель жетеді. Вот, достар. Тез-тез осы панельді қойып жіберейік. Опа. Вуаля. Вуаля, вуаля, достар. Вот, осындай болып шықты біздің мұнарамыз, яғни замокымыз, мини замок, достар. Ал, достар, осы бөлім сіздерге ұнаған болса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік, смело лайкымызды басып кетейік. Вот, мына мұнара ұнаған болса, комментария жазып кетеміз. Ал сіздермен болған мен Нурик, бәріңізге сау, достар.